криптографиялық хэш қалай жұмыс жасайды қараңыздар мысалы бізде кез келген ақпаратты енгіземіз міне одан соң мына жерде криптографиялық хеш функциясын атқаратын қандай да бір бағдарлама болады және бұл жерде біздің нәтиже шығады яғни қараңыздар ақпарат бұл жерде мүлдем түсініксіз оның қалай шифрланғаны бұл жерде мүлдем белгісіз бұл жерде қандай да бір математикалық алгоритм орындалады және осындай шифрланған түсініксіз нәтиже шығады және бұны кері бағытқа аудару мүлдем мүмкін емес тек қана тура осындай нәтиже алатындай хэшті іздеуіміз керек және оны бруд форс атак деп аталынады әрине бұл жерде мына жердегі мағлұматтың қандай хэш функция түрін қолданғанымызға байланысты болады мысалы ша 0 немесе md 5 сондай ақ ша 2 немесе ша 3 функцияларын қолдануымыз мүмкін және қараңыздар сол сияқты ақпаратты қандай енгізсеңіздер бұл жерде неше түрлі сондай хэштардың шығатынын байқаймыз және ол жерде осы кең қолданылатын соңғы стандартты секюри хэш алгоритм деп жаңа айтқан болатынбыз олай болса осы секюри хэш алгоритммен кішкене тереңірек танысайық және мен сіздерге мынандай бір ақпарат көрсеткім келіп отыр яғни мен осы жерге қазір іздеймін секьюри хэш алгоритм және википедия парақшасында бір ақпаратты көрсеткім келіп отыр қараңыздар md 5 бүгінгі таңда қолданылмайды яғни бұны қызыл сызықпен сызып тастаған оның ішінде ша 0 және ша 1 деп аталынатын тү түрлері келесі даму сатысы да бүгінгі таңда қауіпсіздік жағынан жауап бермейді сондықтан олар да қолданбайды және ша екінің тек қана жоғары деңгейде келесі биттері ғана қолданылатынын көріп отырсыздар ал алайда бүгінгі таңдағы ең кең қолданыстағы хештеу функциясы ол ша үш деп аталынады олай болса осы ша үштің қалай жұмыс жасайтынын көрейік қараңыздар мысалы бұл жерде біз кез келген ақпаратты енгіземіз және де оны хештаған кезде бір мәлімет алынады және осы жерде бір ғана әріпті өзгертетін болсақ онда хештің мүлдем өзгеріп кеткен байқайсыздар яғни бұл жерде мына жерде қолданылатын технологияны қазір жазған болу керек мен кішкене тауып алайын иә достар міне таптым Википедия парақшасындағы осы криптографиялық хеш туралы мағлұматтар жаңағы мағлұматтар керемет жазылған және де бұл жерде қолданылатын эффект аваланш эффект деп аталынады яғни қараңыздар бұл жерде кез келген бір сөздің кішкене өзгеруі біздегі мағлұматтың өте өзгеріп кеткенін көрсетеді мысалы ағылшын тілінде the red fox jumps over the blue dog деп жазылған мағлұматты көріңіздер сол жерде хештелген мағлұмат мынандай болды одан кейін мына жерде V әріпін u деген әріпке ауыстырған кезде эффектіні қараңыздар хештер мүлдем бір біріне ұқсамайды бұл жерде бір ғана мағлұмат немесе бір ғана бит өзгеріп қоймайды барлығы өзгеріп кетеді яғни осыны Avalanche эффектісі деп айтады яғни бұл жерде лавина сияқты немесе яғни бір ғана детальдың бір ғана биттің өзгеруі басқа биттердің де барлығының өзгеріп кетуіне әкеліп соқтырады сол сияқты мысалы мына жерде ю дан кейін екі ор, әріптің орнын ауыстырған кезде тағы да хеш, басқаша хэштерді алғанымызды көресіздер яғни нәтижені біз жаңа айтып кеткендей хэшh value немесе digest message деп айтып жатады және бұл жердегі мағлұматты кері бағытқа өзгерту мүлдем мүмкін емес ол жерде қолданылатын технология тек қана brute force атак болады немесе brute force search, яғни тура осындай хэшті табу ғана бір ғана жолы болып табылады және түсінікті көптеген мағлұматтар енгізілген сайын ол хэшті табу әрине күрделі болады және достар түсінем, бұл жерде теориялық мағлұматтар көп болып кетті олай болса мен сіздерге қазір практика жүзінде көрсетейін жалпы осы симметриялық кілтпен шифрлауды қорытындылай ке, айта кететін болсақ бұл жерде екі цифрлау дизайны бар яғни блок цифр дизайн сондай ақ стрим цифр дизайн соның ішінде блоктық шифрлау кең қолданылады Ата байтатын болсақ аэс шифрлау түрі және криптографиялық хеш функциялары бұл криптографиялық алгоритмнің үшінші түрі болып саналады және ол жерде қолданылатын соңғы нұсқасы ша үш деп аталынатын технология олай болса осы асті және де ша үшті мен сіздерге қазір практика жүзінде көрсетейін және ол сіздерге өте, -өте түсінікті болады олай болса блоктық цифрлау дизайны соның ішінде isтен бастайық ол үшін мен арнайы бағдарламаны жүктеп алдым қараңыздар бұл бағдарлама is encryption Tool деп аталынады және ол microsoftтың windows 10 операциялық жұмыс операциялық жүйесінде жұмыс жасайды мысалы сіздер қазір windows операциялық жүйесінде отырсаңыздар microsoft сторяні ашыңыздар және сол жерде осы құралды іздестіріңіздер яғни міне былай келесіздер және де is encryption Tool-ды тауып алыңыздар міне кез келген жүктеп алсаңыздар болады мысалы мен мына нұсқасын жүктеп алдым және оны орнаттым және is тың біздің ақпаратты қалай шифрлайтынын көрейік ол үшін мен былай жасайын мына жерде менің жұмыс үстелімдегі барлық файлдарды яғни тест жасаған файлдардың барлығын жойып тастайын мынау файлды мен қазір жойып тастаймын және мынау папканы де жойып тастайын және бір папка жаңа папка жасайын бұл бізде Security тест сабағы папкасы болсын яғни Security тест және біздің нәтижелер осы папкаге түсетін қылып қазір мен өзгертіп қояйын соның ішінде осы дискі және жұмыс үстелі керек маған жұмыс үстелі және Security тест осы папкаға біздің нәтижелер түседі достар олай болса осы is encryption тулды қолданып қазір шифрлау мәселесін қарастырып көрейік яғни мен мына папкаге шығатындай қылып нәтижені жасап қойдым енді маған бір файлды беру керек екен олай болса қазір мына жерде clear text немесе цифрланбаған текстті жазайық ол үшін жаңа мәтіндік құжат жасаймын және Clear Text деп жазайын және осы жерде мысалы it юнивер Password дейін яғни құпия сөзді мысалы бір екі үш төрт бес деп жазайын және де сақтау нүктесін басайын қараңыздар бізде қазір ашық шифрланбаған мәтін тұр енді біз осы мәтінді is технологиясын қолданып шифрлайық олай болса мен файлды қосайын қазір жұмыс үстелі одан кейін security тест clear text аламын ашу нүктесін басамын және кілттің ұзындығы қанша бит болғанын қалайсыз дейді 128 192 немесе 256 біз әзірге 128-ді қалдырайық және шифрлау нүктесін басайын қараңыздар бұл жерде не ма сұрауда бұл жерде айтады сіздің кілтіңіз жоқ дейді яғни біз шифрлау үшін қандай да бір кілтті қолдануымыз керек мысалы мен құпия сөз яғни кілт бізде құпия сөз ғой бұны мен өзімде болады және осы ақпаратты беруші екінші адамға беремін олай болса кілтті мен мысалы қалай деп қояйын енді құпия жасырын кілт олай болса бізде бұл кілт болсын және де көрдіңіздер ме бұл жерде 32 бит болуда олай болса мен 128 жиырма сегізге толтыруым керек кілт бір екі 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, енді 104 бит болды және тағы да бір символдар қосым керек кілт 1, 2, 3, 4, 5, 6, немесе былай жасайық it универ кілт және де бір екі 3, 4, міне енді 128 жиырма бит болды яғни бұл біздің ақпаратты шифрлау үшін қолданатын кілт және оны біз көшірме жасап қояйық және осы файлды шифрлау деген мағлұматты берейік міне бізде шифрланған екінші мәлімет пайда болды мен және үстінен басамын қараңыздар бұл жерде ақпараттың шифрланғанын көріп отыздар. яғни бізде бұл жерде it универдің паролі болды кілт сөзі болды және оны біз шифрлап тастадық яғни is технологиясын қолдандық және шифрладық енді бұл файлды мен интернетпен немесе кез келген тасымалдау жүйесімен қалаған адамыма бере аламын және бұл жерде ешкім мына кілт сөзді білмесе қайта дешифрлау мүмкіндігі болмайды ә, сондықтан былай жасайық мына файлды мен қазір жояйын және де екінші файлдың атын қайта атау жасайын яғни бұл бізде енді encrypted файл болды ғой яғни бұл шифрланған файл олай болса мен ашық текстті бұзып тастаймын яғни жойып тастаймын бізде енді тек қана шифрланған файл қалды және дешифрлау мәселесін қарастырайық яғни мен файлды қосамын бізде файл encrypted файл ашу нүктесін басамын және decrypt нүктесін басайын міне енді бізде дешифрланған файл болды және ашу нүктесін басамын бұл жерде менің паролім қайтадан шықты енді қараңыздар достар мен бұл файлды тағы да жойып тастайын. және кілт сөзді білмеген адам мысалы кез келген санды өзгертсе бұл жерде декриптау мәселесі мүмкін болмайды барлығын жойып тастайық және бір рет қайтадан іздеп көрейік аутпут файл аутпут өрт, фолдерді өзгертпеу керек бізге ад файл бізге файлды қосу керек қой көр. яғни шифрланған файлды ашамын және де бұның декриптеу мәселесін қарастырып көрейік яғни қараңыздар пароль бұл жерде өзгеріп кетті мысалы соңғы цифрасын мен алты деп өзгертемін және декриптауды басамын қараңыздар бұл жерде дешифрлау мүмкін емес дейді әрине бұл жерде жазған хабарлама кішкене басқаша болып тұр Алай алайда кілтке байланысты болып тұрғанына сенімдімін яғни қараңыздар декрет нүктесін басамын достар бұл жерде жалпы түсініп көрдіңіздер деген ойдамын қолдану өте оңай достар олай болса а шифрлауды көрдік және оны қолдану осы тулмен керемет оңай және көрдіңіздер енді мен хэштег функцияларын көрсетейін ол үшін тағы да мен microsoft storeден арнайы Хэш тулды орнатып алдым және оны сіздер де тапсаңыздар болады microsoft сторға келіңіздер және осы жерден хэш тулды іздеңіздер және мен орнатқан нұсқасын орнатып сабақты бірге көрсеңіздер болады яғни хэштеу функциясы деген қалай іске асады кез келген мысалы мына жерге текстті жазамын мысалы it универ деп жазамын және де хэштеу нүктесін басайын және бұл жерде хэштег функциясы жүргенін көріп отырсыздар яғни it универ мағ... сөзін бұл жерде MD-5 функциясын қолданып хэштеп тастады. және мынандай мағлұматты алдық енді бұл жерде хэштеу түрін мысалы ша бір немесе ша 384-ке қоятын болсам және хэш басатын болсам мүлдем басқа мағлұматты аламыз яғни технологияға байланысты хэштелген ақпарат өте күрделі болып кеткен көріп тұрсыздар сол сияқты басқа технологияны басқа алгоритмді таңдайтын болсақ тағы да басқа мағлұматты аламыз енді бізге сабақ барысында жеңіл болу үшін кез келген функциясын қолдануға болады мысалы мен әзірге ша 256-ны қолдана берейін және қараңыздар мына жердегі барлық файлдарды жоямын және де жаңағы слайдқа келіп сіздерге көрсетейін қараңыздар біз қандай да мағұлұматты енгіземіз олай болса мен фокус деген сөзді енгізейін яғни мына файлды кішкене кішірейтіп алайын барлығы бізге көрініп тұрсын олай болса мен фокус деген сөзді енгіземін және де хэш жасаймын кез келген әріпті өзгертетін болсақ бұл жерде мүлдем басқа мағлұматтың шығатынын көруге болады яғни фот деген сөздің мағынасы мүлдем басқаша болды және де мысалы мына жерге FR қараңыздар хэш мүлдем өзгеріп кететінін байқаймыз яғни кез келген үлкен тексті жазатын болсақ оның бір әріпін өзгерткеннің өзінде хэштің мағынасы мүлдем өзгеріп кетеді over the blue doc және де хэш деп жазап көрейін міне бұл жерде ұзын хэш пайда болды және мағылыматтың бір әріпін өзгертсек барлық мағлұмат өзгеретінін мен сіздерге тағы айтқым келеді енді достар былай жасап көрейік бұл жерде тек қана осылай сөздер емес тіпті файлды да хештеу мүмкіндігі бар олай болса мына жерге жаңа папка жасайын және оның атын хеш деп атап қояйын осы жерге бір қандай да бір тесттік мәтіндік жасаймыз және оның атын хеш деп жазайын және осы жерге бір мағлұматты жазайын мысалы the quick brown fox jumps over the lazy dog jumps, jumps over jumps over the lazy dog және де сақтау нүктесін басамын және осы файлды қазір біз кэш жасаймыз енді select файл бұл жерде жұмыс үстелі соның ішінде хэш және мына файлды ашу және хэштеу міне файлдың хэшін көріп отырсыздар яғни осыны қазір қалдырамыз міне хэштің барлығын көріп тұрмыз енді біз былай жасайық осы жерде қандай да бір әріпті немесе иә бір әріпті өзгертіп көрейік мысалы док яғни ит сөзіндегі до г ны т әріпіне өзгертейік және сақтау нүктесін басайын және де осы файлды қайтадан бір рет хэштеп көрейік яғни хэш ашу міне қарап отырғандарыңыздай бұл жерде хештардың мүлдем бір біріне ұқсамайтынын көреміз яғни файлдағы кез келген бит ең кішкентай бөлшегі өзгерген жағдайда біздің хеш нәтижесі мүлдем өзгереді яғни бұның қалай қолданылатынын бірден түсінуге болады деп ойлаймын бұл жерде мысалы кілт сөзді осылай хешпен сақтайтын болсақ оны бастапқы қалпына ешкім ауыстыра алмайды оны қалпына келтіру табу тек қана brute force а так force search деп аталынатын технологияны қолданып іске асады және ол өте күрделі екенін сіздерге айтқым келеді сондай ақ хэшті қолдану арқылы мысалы көптеген сайттар көптеген ұйымдар өздерінің файлдарын өздерінің операциялық жүйелерін бағдарламаларын тарата алады және соның хэш деп аталынатын осы мағлұматты яғни жазып қояды осы файлдың хэші мынандай деп жазып қояды және оны жүктеп алушылар осындай бағдарламалардың көмегімен тексеріп нақты сол файл екеніне көз жеткізеді мысалы ә, мен microsoft компаниясының microsoft компаниясының windows серверін жүктеп алмақшы болсам яғни windows сервер 2019, дәне сол ISO файлды жүктеп алғым келсе Enter нүктесін басамын try Windows server 2019 яғни windows server 2019 мен trial нүктесін міне microsoft компаниясының ресми сайтына келіп Windows server 2019 ды мен изо файлын жүктеп алмақшы болсам бұл жерде көп деген мағылматтары сұрайды және оны толтырғаннан кейін осы ISO файлдың хэш файлын microsoft компаниясы өзі жазып қояды және оны мен осындай бағдарламамен тексеріп нақты сол файл екен және оның өзгермегеніне көз жеткізе аламын яғни бұл технологиялар өте керемет және осы екі құралды сіздер жүктеп алыңыздар және де хэштеу сондай ақ ас шифрлау түрлерімен танысыңыздар олай болса келесі сабақта асимметриялық шифрлау түрлерімен танысамыз достар келесі сабақта кездескенше мен сіздермен қоштасамын